бозбала шағыңды, таяқты тай қылып мінген кезіңді әңгіме етер ағайының тұрғанда, өзің барда ашалмаған тұстарыңды, біз білмеген қырларыңды білгендей күйде жүргенімізді сезер ме екенсің? Баламдай болып кеткен бауырым еді. Әпкетайым деп жағдайымды сұрап, халімді сұрап тұрушы еді. Әпке, мен сені бақытты етемін, сен бақыттысың деп өмірде мен ылғи қолпаштап отырушы еді. Ұлым бар деп өзімді мақтанушы едім. Одан да әліп тұрдым. Алапаным, жатқан жерің жайлы болсын. Алдың кеніш, артың пейіш болсын. Бәрімізді сыйлап өтті, шеше-шеше деп. Енді не айтам, жақын жер жайлы болсын, топырақ торқа болсын. Артындағы балабандарының өз жасамаған жасын балалар жасасын, келіндері аман болсын, бақытты болсын. Ерекшелігі сол әрі бақта осы сайлау тәтемейіне жиналған кезде әке-шешелеріміз айтып отыратын. Басында төрт үй төредік, енді Құдайға шүкір міне 30 шақты үй болдық деп мақтанып отырсын. Соның бір мақтағанан Бақтияр Жәдімбет өзінше үй болып, жай болып, мына ортамыздан алып кетті. Енді қалған қыздарына өмір берсін. Ең кішкентай інім Бақтиярдың кеткеніне де міне жылдық еске алу болып жатыр. 18-ге толған кезінде өзіміз қолымда 15 жыл қолымда тұрды, бірге оқыды сол жерде, сол жерден үйленді, бөлек шықты. Оның бір олқы солқы, ешқандай бір теріс қылықтарын көрген емеспіз, көрсеткен емес халыққа, жақсы жағынан көрінді. Бақтиярдың бізбен бірге жүрмегеніне, бізбен бірге ойнап күлмегеніне бір жылдық уақыты болыпты. Мен келін болып түскенде 9-шы класс оқитын бала едім. 11-ді бітіре сала тоқтар екеуміздің қолымызда тұрды. 30 жас туған күнінде тойдан келді түннің бір уағында. Подъезді тартырлатып үйге кірді. Мен қорыққанымнан алдынан жүгіріп шықсам 30 кіріп келе жатыр дейді. Сонда мазақтап күлгенім бар. Сен есікті қатты жауып қойсаң да кіретін 30-ын кіріп қойды ғой деп. Тоқтар екеуміздің отбасы болуымызға сенің тигізген көмегің зор. Біз сені еш уақытта ұмытпаймыз. Әр уақытта ойымыздасың, жүрегіміздесің. Бір кем не деген осы ғой. Мінекей, бірде бар, бірде жоқ деп мінекей. Бір пәстен алды да кетті баламызды. Енді мына артан қалған үш қыз бар. Құдай қаласа соларды енді Құдай қуат күш берсін. Ол күйеу бала емес бізге, бәкен екеумізге ұл баладай болып, өзіміздің туған баламыздай болып кетті. Ол өте ақ көңілі, ақ жарқын. Міне артыңнан естіп жатырмыз, көп жақсылық жасаған екесін. Сол жақсылықтарың бір өзіңе шапағат дейсін. Алдына қойған мақсатына жете алмай кеткен азаматтың бірі болды. Көршілердің барлығына жақсы сөзін, жақсы ниетін, жақсы тілегін айтып жүретін. Ертеңгісін екі қызын балабақшаға алып бара жатқан кезде кездесіп амандасқанда күліп амандасатын, күліп жүретін. Еш уақытта Бақтиярдың біз көршілер бір қабағын шытып, біреуге қатты сөйлегенін көрген жоқпыз. Достың ішіндегі ең асылы сыныптастар. 10 жыл тай құлындай тебісесің, жасырған сыр, айтылмаған әңгіме жоғарыда. Енді сенің әдемі естелігімен бөлісіп, балалықтың бал қызығын еске салғаннан артық азалмайды. Өйткені сенімен өткен өрімгез енді қайтып келмек түгілі, сендерді кездестірмейді де. Бақтияр 5-ші сыныптан келгеннен бастап, көзі мөлдіреген доптамала қара торы, қазақтың қара торы ұлы болатын. Алғыр, зерек, өте шапшаң қимылдайтын, барлық қоғамдық жұмысқа белсене қатысатын оқушыларының бірі болды. Ойда жоқта кетіп қалып, еске алып, қастастар, достарымен жиналып отырдық. Кішкентайымыздан бірге өстік. Әрі нағашым, әрі бауырым, әрі досым, әрі кластасым. Балалық кезде бірге өстік, ойнадық, күлдік. Билікөл ауылында бірінші ферма мектебіне бірінші класқа бірге барғанбыз. Жақсы дос болдық, кластас болдық. Мектебіміздің алды етін. Есеп шыны керек Бақтияр бізге шығарып бердін. Әрбір жиналыстың басында бізде Бақтияр жүретін енді. Бәрін ұйымдастырып, ұйымшыл еді Бақтияр. Құрдастың арасында әрдайын алдымызда, бәріміздің басымызды қосып,
Kaydasındır deyip bərin jinap turatın. Bilmeytin yerlerde yürütüp ömürge kulşunusun mıqtı jigit edin. Былтыр енді 2020-да Бақтияр получается 30-шы июньде дүниеден өтті. 27-шы июньде мен туған күнім болды. Тағы да мен чатқа жаздым: "Ей Бақтияр қайда?" Бірінші рет өмірімде Бақтияр мені құттықтамаған кезі болған еді. Сөйтсем, сол кезде Бақтияр больницада болған екен. Назгүл тағы да айтты: "Бақтияр қазір кішкене шамалы ауырып жатыр. Сол себептен Гүлеке сізді бүгін құттықтап жатқан жоқ. Ертең аяққа тұрып алсын, сосын кеп құттықтап кетеміз" деп. Бақтияр деген ол керемет адам ғой. Расында керемет. Ауызды толтырып айтатын адам. Әрбіреуіміздің өмірімізде талай достар кездесті. Балалық шақ, мектеп, студенттік кезең қайсы бірімізге достар ұсына білді. Бір досыңа сырыңды ақтарсаң, енді біреумен рухани дүниеңді байытасың. Бақтиярды езуіңді тартып, күлмей есіңе алу мүмкін емес. Ол біздің ортамыздың, біздің достарымыздың арасындағы ең бір гүл еді. Орынды қалжың тауып сөйлеуі де барлығы өзіне сай бір. Шеттің бір төреседі. Сол досымыз енді Алланың пешенесіне жазған арамыздан сұма жауап кетті. Жан жәннаты болсын, оқыған намаздары, жасаған дұға тілектері, берген садақалары қалай болсын. Кішкентай бала кезімізден дос болдық. Екеуміз көрші болдық. Қой кезек дейтін ол да ауылда. Сол кезде екеуміз бір күн бірінші біздің үйге келетін қой кезек, соның бірінші біздің үйге келетін. Ертесіне соның үйіне келетін, соның үйінде екеуміз бағатынбыз сол малды. Бірге үйде бір тірлік бассақ, бірінші бір өзіміз кім, екінші екеуміз сөйтіп жүрген едік талай кезімізде. Достардың бәрін жинап жүретін, өмір бақи бәрін жинап, осы бәрін басын біріктіріп. Олардың бір бөлек жігіт еді өзі. Мыңнан бір туылатын ақ көңіл, ниет адал жігіт. Өмірдің заңы. Біреуіміз ерте, біреуіміз кеш, бауырымыздан айырылған бәрімізге де ауыр болып тұр. Қуаныш нем бәрі содан сұрайтын, біз бақтарымдан да істеп берші, бақтарымдан да алып берші, бәрін өзі ұйымдастырдым. Жеңісіңді көрейін, сарымызда бітпесін, жарымызда бітпесін. Екеміз медициналық колледжге түстік Таразға. Сол кезден екеміз араласып дос болып кеттік. Бақтияр туралы айтсақ, өте дарынды алғыр жігіт тұғын. Батыл, алған бетінен қайтпайтын. Алдына мақсат қоя білетін. Жамбыл даңғылының бойында тұрып жатқан квартирасында студент кезімізде мына химпатологқа келіп, стадионға келіп жүгіреміз кешке қарай. Содан жа Ерлан үйіне барамыздағы, ол кезде Samsung-тың үсті дейді домда. Сөйтеді тағы Бақтияр айтатын, мен осы үйден үй алам, пәтер алам дейтін. Алғаған қойған жаңағы дәлелі қойған мақсатына жете біледі осылай. Қазақ тойының тұнған тәрбие екенін Бақтияр жақсы білді. Кемеліне келіп, айтар ойыңды пысықтаған тұстап, асабалық әлемді бағындыруға аттанды. Шілдеханадан бастау алған халық қазынасын шұрайлы тілімен, әсем үнімен жетер жеріне жеткізіп сөйлеп, талай тойды атқарды. Хорошо мы с ним работали, очень порядочно, отдал такой, ну я не знаю, он мне как сын был в последнее время. Очень уважительно относился ко всей моей семье, к моим детям. Взаимно я так сильно полюбила его жену. Трое деток остались, девочки. Енді ол көрмеген жақсылықты қыздары көрсін, әйелі көрсін, оларға алайтала бақыт берсін. Екеуміз бірге көп тойға шықтық. Тойдың алдында дайындаламыз, амандасудан бастап, ата-анаға мына жерде құдаға сен сөз бер, той егелеріне мен сөз берейін деп. Сонда болады ғой кейде тойда бір шабытын келіп тұрып, Бақтиярдың айтатын сөзін бәрін айтып қойып, сонда Бақтиярдың көзі бағырайып, қарап қалып, жаңағы былай шыққаннан кейін сіз менің наным жеп қойдыңыз ғой, ананы бекер айттыңыз деп шыж-быж болып жататын. Осы облыс өңірінде сөз ұстаған байқары бар, өзіндік айтары бар, біраз асабалардың Бақтияр басын қосты. Беке, ана жігітті байқайсыз ба, сөзге терең, мына жігіт шежіреге керемет, ана асаба тарихтан керемет сыр шертеді, ана асабаның керемет әні қандай,
anası babanın sözü qanday, mınanın özü qanday. Bege osıların bärin basın qosayqşı. Osıların alına bir dem tosıp, bir dem menen, ən menen, bir ən menen oturayqşı. Sonday ruhani em aluğa, sonday jaqsı oturup dem aluğa Baxtiyar qaşanda quştar edi. Menin bilimşe Baxtiyarmen kez kelgen taqırıpta әңгім айтуға болатын жан еді ғой Бақтияр. Кез келген дін тақырыбында болсын, саясат болсын, өнер болсын, ешқашан ішіңді пыстырмай әңгім айтатын адам ол Бақтияр еді. Кейде бір қазір ойлап қарасам Бақтиярдың бір тағы бір ұнайтын мінезіндегі біреулерге ұнамауы мүмкін, бірақ маған ұнайтын солсы. Бой бермей кететіндігі ше. Сөздерге ешқашан бой бермей кететін, өзінің айтқанынан қайтпай, бірақ сол арқылы жаңағы бір талас болған жерде ақиқат туады дейді ғой, сол сияқты сөз таластырып жатып әйтеуір бір сол әңгіменің ақиқатына да жетіп жатқан кездеріміз болған. Сенің айтқан сыныңа, мініңе ешқашан ренжімейтін. Ол кез келген менің айтқан сындарыма, міндеріме қуанатын. Жаңағы өзімді айтатын ғой, тойы басқарып жатқан кезде сенің даусыңның серединасы көп, төменгі тональдте сөйле деп үнемі сондай ескертпе жасайтынбыз. Жақсы адамдар туралы өткен шақта айту өте ауыр. Енді мына бір жыл өтті суылдап, адам бәріне көнеді, көнді. Енді Алланың ісіне ешкімнің шарасы жоқ, Алла алдынан жарылқасын. Бақтияр маған жақсылығы көп қой, өзінің туған бауырлар жасаған жақсылығын маған да жасады. Тұлпарымын қызды астыма, үйленгенімде үлесін қосты. Бақтияр мен туған ағамдай болды. Бұрын Бақтияр бар кезде оңай болатын, қазір былай жалғыз өзім қазір басқарып отырмын, қасымда бірақ балалар бар. Сонда да қиындау болып қалады кейде. Бақтияр бар кезде оңай болатын бәрі. Мен өте қатты жақсы көретін. Маған ешқашан да ренжіген емес Бақтияр. Талай нәрсе бүлдіргідім, маған ешқашан ренжіген емес. Жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын. Бақтияр бауырымыздың енді айтатын болсақ, жақсы қасиеттері өте көп. Оның ішінде мынау қол ашықтығы, мінез жарқын, адамға деген әрқашан мына жақсылығы ойлап тұратыны, ешкімге жоқ деп жауап бермейтін қасиет ұнайтын маған өзіме. Әншілерге деген қамқоршылығы, өнерге деген тазалығы ұнайтын Бақтиярдың. Мынау Ғани мен Мәдинаның Мәтебаевпен аппақ қаратты тамаша бейнеклиптері бар. Сол артта қолда көрсетіп, өнерге деген жанашылығын танытып, жақсылықтар жасады. Қайырымдылық адамның бойындағы ең жағымды қасиеттердің бірі. Ондай адам рухани құндылықтарды материалдық құндылықтардан жоғары қояды. Өзінің жанашырлығымен және таза ниетімен ерекшеленеді. Мұқтаж адамдардың қажеттіліктеріне немұрайлы қарамай, оларға барынша көмек көрсетуге тырысады. Соңғы жылдардың қоғамға пайдалы және сауапты істерге арнады. 2016 жылдан бастап Бақтиярға екеміз өркениет қайырымдылық қорына құрылтайшы болдық. Қайырымдылық қордың мақсаты әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға жәрдем беру болатын. Кәсіпкерлердің қолдауымен қор көптеген отбасыларға көмек көрсетті. Азық-түлік, көмір, киім-кешек, оқу құралдары сынды көптеген шаралар өтіп, бәкең қаражат мен қажыр қайратын жұмсаған ең белсенді демеушілеріміздің бірі болды. Сен кеткелі мына әлем тым-тырыс болғандай көрінеді. Есіл ғұмырдың естеліктері ғана қалды. Артыңда қалған жарын Назгүл, жүзіңді сағынған сағынышын баса алмаған күйде еске алады. Қаншама уайым, қаншама ұйқысыз түндер өтіліп те жатыр. Әрине, енді балашаға мойнымда қалғаннан кейін балашағына жеткізу менің міндетім. Екі қызын, өзінің қарлығаштарын ешқандай бетін қақпайтын, қаншалықты бұзықтық жасап атса да, қаншалықты келсе жаңағы тамаққа келіп отырса да, екеуі асылып мойнына мініп жатса да, құшақтап жатса да ешқандай ұрыспайтын, ешқандай не қылмайтын, еркелетіп, екеуін еркелетіп жүрді. Тағы бір қарлығашын өкінішке орай көре алмай кетті. Аминаға ұқсасын деп, Алима деп қойдық. Бәкеңнің қалдырып кеткен аманатын жеткізу
жеткізу үшін енді барымды жасауға тырысып бағып жатырмын. Әлде тырысамын. Ертең енді өскен кезде балашаған мысалы кімнің қыздары деген кезде мені бұл Назгүлдің қыздары деп айтпайды. Бәкеңнің қыздары деп айтатындай дәрежеге жеткізсем одан асқан бақыт жоқ мен үшін. Сағындым ғой дедің ау жаным маған. Бұл көрдің бе таулардан мамарлаған. Сол менің ақ жанымның ақ жалыны. Аулақта ауылымнан тамалдаған. Мен деп ойла самалдың есіп өткен. Мен деп ойла нөсердің есі кеткен. Өзіңді әр түн саям. Мен деп ойла, өзіңді мен деп ойла. Бұл фильмнің мақсаты жылату емес. Азаматынан айырылған ағайынды жанына медет болып жұбату. Сондай-ақ, барша жандарға ешкімнің де мәңгілік емес екенін ұқтыра отырып, жалғанда бір-біріміздің қадірімізді, барымызды біліп бағалау керектігін ұқтыру. Уақыт барлығында алып кетеді. Жылдар тізбегі барлығын да өзгертеді. Сыртқы пішінің де, мінез құлқың да өзгереді. Өткен күннен қалатыны тек қана естелік. Қамшының сабындай ғана қысқа ғұмырда жақындарымыз жанымыздан кеткенімен, жадымыздан өшпесі.